Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы виджеттер. Мұнда көріп отырғандарыңыздай мынадай 7 виджетті қарастырамыз. Түймелер мен белгілер, енгізу өрістері, тәуелді және тәуелсіз тізімдер, жақтаулар немесе фреймдер, терезелер, оның ішінде тәуелді терезелер, шкала мен айналдырғыштар және мәзірлер немесе менюлер деп айтып жатырмыз. Жалпы өткен сабақта графиктік интерфейсті қосымша құру туралы әңгіме айтып қанбыз. Графиктік интерфейсті қосымша құру екі кезеңнен тұратыны белгілі. Бірінші интерфейсін анықтау, екінші функционалдылығын анықтау кезеңі. Интерфейсті құру кезеңінде кітапхана импортталады, негізгі терезе құрылады және сол негізгі терезеге шешілетін мәселенің шартына байланысты виджеттердің отырғызылатынын айтқанбыз және виджеттердің қасиеттеріне тоқталғанбыз. Виджеттердің қасиеттері және оқиғалары бар екені белгілі. Оқиға өңдегіштерін анықтауды, виджеттің негізгі терезеге қалай орналастырылатыны және негізгі терезенің қалай бейнеленетіні өткенде әңгіме болып қарапайым қосымшаны құрғанбыз. Жалпы жаңағы виджеттердің стандартты қасиеттері бар. Оларды атап өттік. Оның стандартты кітапханаларына қасиеттеріне тоқталдық. Енді бүгінгі лекцияда жеке-жеке әртүрлі виджетке тоқталамыз. Соның ішіндегі кең қолданыстағы командалық түймелер, командалық кнопкалар деп те айтады. Өзге тілдерден де белгілі баттың классын. Өткенде айттық, виджеттерді орналастыру нақты бір кластың объектісін орнату болып табылады. Түйме объектісі тікентер модулінің ішіндегі баттын классын шақырып алып отырады. Мұндай міндетті параметр ретінде негізгі виджет көбінесе жаңағы негізгі терезеге орналастырылады. Негізгі виджетті көрсетіледі де, қалған қасиеттері виджетті көрсетіледі де, қалған қасиеттер құру барысында немесе кейін анықталу барысында, кейін анықталады программалау барысында. Енді осы командалық түйменің синтаксисін көрсетейік. Мынау жерде айнымалы баттын класы шақырылып, және ол баттын класы қандай неден тұқым қуалайтынын бабасы көрсетіледі. Сосын қасиеттер мен мәндері мында тізбектеліп көрсетіледі. Мысалға, түйме қасиеттері көп, өткенде айтып өттік. Мысалға міне қарастырайық мынау жерде. Міне түйменің командалық түйменің бетіндегі текстін көрсетейік. Бұл түйме ені мен ұзындығын көрсетейік. 30-да 5 екенін көріп отырсыздар. Сосын қандай фонмен және қандай түспен айтылатынын көрейік. Және пак әдісінің көмегімен осы бат міне айнымалы құрған командалық түймеміз бат пак түймесімен құрылатынын білдік. Және ол терезені экранға жариялау міне мына түрде орналастырдық. Мына роут біздің айтып отырғанымыз негізгі тереземіз. Тк классының объектісі. Мындағы B, G, B, F, G параметрлер көріп отырсыздар. Фоны мен негізгі бетінің жаңағы түсін екенін біліп отырсыздар. Ені мен биіктігі символдар саны мен өлшенеді. Бүтін саны мен көріп отырсыздар. Ал мынау стандартты тұрақты сандық мәнін беруге де болады. Немесе тұрақты атауымен де беруге болады. Белгілер, лейбл, бұны көбінесе метки дейді, лейбл, метки тексті шығаруға қолданады. Мұндағы надпис немесе ақпараттық тексте тұратын қарапайым виджет бұл. Мысалға, лап, жаңағы лейбл деген сөзден лап айнымалысын құратын болсақ, бұл лейбл классының объектісі негізгі терезеде орналастырылады, текстінің мәтінін міне мәтін деп қойдық. Жаңа жолға көшіріліп түйме деген сөз тұрады және мұнда фонтын көрсетуге болады. Шрифтсін, ал шрифтсінің стандартты шрифттерді білесіздер. Arial, Times New Roman, тағы басқа. Енді енгізу өрістері. Қосымшада мәліметті енгізген кезде өздеріңіз білесіздер, бір жолдық немесе көп жолдық редакторлар қолданылатынын. Сол бір жолдық редактор мұнда entry классының көмегімен құрылады. Мысалға enter деген класс құратын болсақ, негізгі терезеде және бір жолдық редактордың ені мен ұзындығын көріп отырмыз. Шекарасының ені қысқартылған түрі көп жолдық редактор текст классының көмегімен құрылады. Мұнда да міне көріп отқандарыңыздай енін
шрифтісін беріп отырмыз. Мұндағы негізгі терезідегі орналастырылатыны қабарланып тұр. Мына жердегі мына фонд пен Уиз Роуд сіздерге таныс жаңағы кластарда айтылды. Енді мұндағы мына параметрдің қасиетінің мәніне қарай тексті тасымалдау тәсілін көрсетіп тұрмыз. Интерді басқанға дейін символдап сөздеп тасымалдау немесе тасымалдамау қажеттігін көрсетеді. Өріс ені символдар санымен анықталады. Енді сіздер графиктік интерфейсті қосымшаларда тізімдердің қолданылатынын білесіздер. Табиғатында тізімдер тәуелді және тәуелсіз болып анықталады. Тәуелді тізіміміз мүмкін болатын нұсқаларының ішінен бірінің таңдалатындығы, ал тәуелсіз тізіміміз мүмкін болатын мәндерінен бірнеше мәнді таңдау мүмкіндігін береді. Тәуелді тізімдер ListBooks класы арқылы құрылады. Қолданушы мұнда Select Mode опциясы мәніне қарай бір немесе бірнеше пунктін таңдай алады деген сөзді білдіртеміз. Мұнда міне көріп отырғаным бір ғана пунктті таңдалатын болса, міне Single. Және негізгі терезеде орналастырдына лист деген тізім құрып отырмыз. Мұндағы R мысалға бізде берілген тізім машинаның атауларының, маркасының атауларының, атауларынан сөздерден құралған тізім. Осы тізімге біз жаңағы мына RG тізіміндегі мәнді мына объектіге, тізім объектісіне орналастыру мүмкіндігін міне цикл арқылы жүзеге асырып отырмыз. Мұндағы жаңағы айтып өткен single мәні бір ғана пункттің таңдалатын дейді. Тәуелді терезелер. Тәуелді тереземіз не нәрсе? Қосымша бір немесе бірнеше терезеден құрылауы мүмкін, оның негізгі терезесі және сол негізгі терезесі арқылы ашылатын өзге де терезелер бар. Негізгі терезеден ашылатын тәуелді терезелер Top Label класы көмегімен тәуелді терезе құрылады. Онда виджеттерді орналастыруға болады. Негізгі терезе жабылғанда тәуелді терезелер де жабылады. Ал тәуелді терезе жабылғанда негізгі терезе жабылмайды. Ол негізгі терезе, ол қосымшаның негізгі жұмысын аяқталғаннан кейін барып жабылады. Міне көріп отырғандарыңыздай тәуелді терезені құру үшін Top Label класы қолданылды. Негізгі терезеге орналастырылды. Мына қасиетінде жаңағы фонның түсі, тақырыбы, негізгі терезедегі мәтіннің түсі анықталып тұр. Терезе еші ол тәуелді терезенің өлшемін анықтауымызға болады. Мына көріп отырғандарыңыздай титул тәуелді терезенің тақырыбы жарияланды. Мына терезенің өзі құрылды ойын. Сол ойын объектісінің титулын және минималды өлшемін беріп тұрмыз. Биіктігі мен енінің 400-200 болып анықталып тұрғаны белгілі. Егер бұл екі параметр мәні бірдей болса, қолданушы терезені өзгерте алмайды. Қосымшадағы бірнеше терезенің тәуелдісі міне осылайша құрылады. Енді сонымен қатар графикстік интерфейсті қосымшаларда фреймдер қолданылатыны белгілі. Фреймдер бұл қандай да бір есептің мәні, мәселенің мағынасына қарай жаңа қандай да бір виджеттерді реттестіріп орналастырып және оны тасалап қойып қажет уақытында бейнелеуге мүмкіндік береді. Ол үшін жақтаулар немесе фреймдер қолданылады. Фреймдер арнайы фрейм класы қарастырылған көріп отырғандарыңыздай. Алдымен жаңағы тікендер класында орналасқан ол негізгі терезе құрылғаннан кейін міне көріп отырсыздар. Road класыны біз сіздерге өткенде де айтқан болатынбыз. Негізгі терезенің атын Road деуге де болады, немесе өзгеше атауымыз болады. Біз мысалда түсінікті болу үшін атап тұрмыз және бұл терезеге біз 3 фрейм қойып отырмыз. 3 фрейм қойып отырмыз. Фрейм 1, фрейм 2, фрейм 3. Енді олардың негізгі терезеде орналастырылатындығы және мына жерден мән беріп қарасаңыздар, бұл жерде олардың өлшемдерінің әртүрлі екенін көріп отырсыздар. Сол 3 фреймді негізгі терезеге орналастыру үшін өткен лекцияда айтып өткендей пэк әдісін шақырамыз және ол әрқайсысын жеке-жеке шақырылады да негізгі терезе былайша жарияланады. Сонда ғана біздің фрейм орналасқан тереземіз көрінетін болады.
құрылған фреймде жаңағы үш терезе, құрылған терезеде үш фрейм бар екенін білдік. Бұл жаңағы әртүрлі өлшемді екенін айттық. Жаңа құрылған фреймдегі виджеттерге, құрылған фреймдерге виджеттерді орналастыру үшін енді осы фреймнің ішіне орналастыру үшін міне end1 командалық түймесін алған кезімізде бір жолдық редакторын міне бұрын біз негізгі терезеге сілтесек енді сол фреймнің атын көрсетіп отырмыз. Міне сонда мына енді бір жолдық редакторы фрай 2 фреймне орналастырылады. Міне соны біз мында фреймге орналастыруды жүзеге асырдық. Келесі виджеттеріміз шкала немесе айналдырғыш сызғыштар дейді. Жаңағы айналдырғыш сызғыштардың горизонтальды және вертикальды орналастырылатын білесіз. Ол берілген мәтіннің екеуі бір уақытта да орналастырылуы мүмкін. Айналдырғыш сызғыш қолданыл. Шкала қолданушы қандай да бір мәліметтер диапазонының мәнін таңдауға мүмкіндік беретін виджет. Белгілі бір аралықтан. Мысалға, балдық, 5 балдық жүйедегі бал болатын болса, ол шкаланың мәні 2-ден 5-ке дейін болар еді. Сыртқы бейнесі сырма движок дейді, орналастырған горизонталь немесе вертикал жолақ түрінде болады. Сырманы жылжыту арқылы қолданушы мәнді таңдайды. Міне, мына жерде біз шкала қойып тұрмыз. Фрейм 3-ке бағыты горизонтальды, ұзындығы жаңағы ені, интервалы, сосын мәнін қойып отырмыз. Мына қасиеттерін төменде айтып өтеміз. Мына 2 шкала құрылып тұр. Мына жаңағы ориент параметрі ол бағыты, ленд шкаламен пикселмен бағытталған ұзындығы, from және to шкаланың бастапқы және соңғы мәні, тікен интервал шкаланың мәнін өзгерту қадамы, сосын resolution бұл қолданушы движокты жылжыта беретін минималды кесіндінің мәні. Сөйтіп, мына жерде бұны жаңағы счетчик деп те атайды, кейбір нелерде санағыш деп те. Мында шкала түрінде атап тұрмыз. Енді айналдырғыш сызғыштар. Айналдырғыш сызғыштарға келейік. Айналдырғыш сызғыштар текст редакторлар мен тізімдерде кездеседі көбіне. Ол виджеттерді құрғанда олардың мәндерінің жаңағы берілген көлемді аймағында көрінбеген жағдайында айналдырғыш сызғышты қою қажет. Және ол вертикальды, горизонтальды болып орналасады. Бұл үшін Python-да тікендер классында scrollbar классы қарастырылған. Енді тікендер модулі импортталғаннан кейін негізгі терезе құрылу импортталғаннан кейін негізгі терезе құрылып тұрмыз. Сол негізгі терезеге қойылған көпжолдық текстік редактордың редактор қойылған көпжолдық текстік редактор, сол көпжолдық текстік редакторға айналдырғыш сызғыш орналастырып тұрмыз. Айналдырғыш сызғыш негізгі терезеде қойылды. Жаңағы негізгі терезеде қойылды. Мұнда алдымен текстік редактор TX құрылды дедік. Сосын айналдырғыш сызғыш SKR деген атаумен құрдық, міне көріп отырғандарыңыздай. Сосын жаңа мұндағы command опциясы арқылы TX өрісі мен вертикаль өсі бойынша байланыстырылу қажеттігін міне grid неде вертикаль сызғышпен вертикаль орналастырылу қажеттілігін айқындап отырмыз. Міне SQL негізгі терезедегі SQL жаңа айналдырғыш сызғышын command-та байланыстырып тұрмыз. Command-та айналдырғыш сызғышын міне мұның алдымен жаңағы TX өрісі конфигурациясының қасиетін орналастырылдық. Мұнда config әдісі арқылы конфигурацияланады. Жаңағы yes SQL мәнінің опциясының мәні өзгертіліп тұр. Содан кейін grind әдісі қолданып тұр. Бұл әдісте виджетті терезеге орналастыруға қолданылады. TX мына текстік редакторын айналдырғаш сызғыш қойылған grid әдісімен терезеге орналастырылуы. Содан кейін сол терезе жарияланғанда бізде көп жолдық редактордың айналдырғаш сызғышымен бейнеленгенін көретін боламыз. Енді келесігі виджетіміз ол мәзірлер.
өздеріңіз білетіндей негізі терезелік қосымшаларда, графиктік интерфейсінде терезе тақырыбынан кейін негізгі меню орналастырылатынын білесіздер. Қолданушының мәзірлер меню немесе жолы терезе тақырыбынан кейін орналасады, төгілмелі ішкі менюлардан да тұрады. Әрбір ішкі менюінің әрқайсының ішкі пункттерден тұруы да мүмкін. Ішкі менюлар нақты бір іс-әрекетті жүзеге асыратын немесе диалогты терезелерді ашатын командалардан тұрады. Меню класс арқылы құрылатыны айтылып отыр. Пайнтлинтінде енді осы менюлар жолағын құратын программа мысалын қарастырайық. Мінекей Тікентер классында болғандықтан импортталды, негізгі терезе құрылды, және M деген меню негізгі терезеге орналастырылған меню классының объектісін көріп отырмыз. Енді осы меню роуттың конфигурациялық әдісін шақыру арқылы біз менюіні, мына біздің құрған M менюінің сәйкестендіретін, объектісінің сәйкестендіретін анықтаймыз. Енді FM осы меню классының тағда M-нен туындайтын ішкі классын құрайық, ішкі менюін. Ішкі менюге жаңа каскадты түрде жаңа бір ішкі менюін қосу үшін M объектісінің адыды каскад әдісі шақырылады да, мұндағы лейбл қасиетінде ол ішкі менюдің тақырыбы және ол ішкі менюдің өзінің объектісі сәйкестендіріледі. Міне FM ішкі менюін құрып тұрмыз. Сол ішкі менюінің каскад ішкі менюінің жолақтарын құратын болсақ, жаңағы FM осы ішкі менюіне ашу, файлды құру, сақтау, шығу деген әрекеттерінің командаларын орналастыруға болады. Сол секілді жаңағы келесі ішкі меню HM ішкі менюі, FM HM M меню объектісінің ішкі меню болып табылады. Мұның да мында жаңағы ішкі командаларын каскадты түрде екен бейнелендік қайда орналасатын бұл менюдің HM-нің меню екенін және мында анықтамалық мына M объектісінің ішкі менюі анықтамалық екендігін және оның HM-ге сәйкес екенін білдірдік та, сол ішкі менюінің екі командасын қойып отырмыз. Терезені жариялағанда біз негізгі менюді көреміз, оның ішкі екі менюі болады, файл және сұрақ белгісі мен анықтамалық мәліметті білдіртеді. Мұндағы айтып өткендей жаңағы ADD каскад әдісі менюге жаңа пункт қосады. ADD команд әдісі меню пунктіне жаңа команда қосады. Бұл әдістің тағы бір опциясы command көрсетілген команданы қолданушы анықтаған функция өңдегішпен байланыстырылатынын айттық жаңа. Іштестірілген меню құруға да болады, ол үшін тағы бір меню құрылып, ADD каскад әдісі көмегімен ішкі менюге тіркеледі жаңа айтып өткен. Міне көріп отырғандарыңыздай FM менюі импорттау тағы бір ішкі менюін қоямыз NFM. Бұны импорттау деп атадық және оның ішіндегі суретті және тексті импорттау қажеттігіне пункттерін қостық. Енді пункттеріне сәйкес әрекеттердің өңдегіштерінің функцияларын, бұл әзірге біз интерфейсін құрып, оның ішкі менюларын шығартып қойдық. Енді солардың функционалдық қызметтерін, өңдегіштерін, функционалдық қызметтерін құруымыз керек және оны байланыстыру мәселесін қарастыратын болсақ, алдымен атқаратын әрекеттердің коды жазылады. Программа туралы құру шығу ішкі пункттерінің қолданушы құру шығу ішкі пункттерінің қолданушы қажетті пункті мыш манипуляторының сол жақ тетігімен бір рет жеткенде шақырылатын функцияларын анықтайық, яғни оның функционалдық қызметін. Міне бірінші функция құрылады. Win top label road. Мына жерде new win top label road. Келесі мына жерде міне көріп отырсыздар, бір жаңа терезе, терезені жабу және about жаңағы терезе туралы деген дүние тұр. Міне top label road, мында лейблда текст, win текстте бос не тұрады да, мында сол құрып тұрмыз байқап отырсаңыздар. Енді FM-ге ADD команданы құрған кезде лейбл құру командасы лейбл құру команда new win мына жаңағы жоғарыда құрылған функциямен сәйкестендірілген көріп тұрсыздар command қасиетінде параметрінде.
сол секілді шығу файлды құру, файлды шығу close win міне жазып жабылатын ішкі функция шақырылып тұр ішкі программа немесе және программатур әңгіме деген кезде мына about программа туралы мына функциясын шақырып тұрмыз. Жалпы төмендегі мысал да менюлар жолағы орналастырылған терезе құрылады және менюлар командалары терезе фонының түсі мен терезе өлшемін өзгертуге мүмкіндік береді. Міне көріп отырғандарыңыздар деп color түсіне байланысты фонының түсінің мына жерде солардың әдістері конфигурациясы шақырылып фонының түсінің қажетті түске қатысты функцияны анықтап отырмыз. Мысалға фреймде конфигурациясында мына ені мен биіктігін анықтадық. Енді терезенің қандай түрде жасалғандығына байланысты терезе параметрлері қалыпты жағдайда 300-ді 100 және фон түсі қара болып анықталатын жағдайы мінекей көріп отырғандарыңыздай және осы терезе фрейм тұр міне фреймді шығарып қойдық. Енді осы терезеде менюдің қойылып жатқанын көріп тұрмыз. Негізгі терезедегі конфигурациясында менюінің мына M құрылған объектіге қатысты екендігін біліп жатырмыз. Және жаңағы жоғарыдағы әдістерді пайдалана отырып міне қызыл жасыл көк түсті таңдағанда сәйкес соларды орнататын функцияның шақырылғанын байқау қиын емес. Сол секілді өлшеміне қатысты SM объектісі құрылды. Сол объектісінде де жаңағы өлшемдерінің әртүрлі таңдалуына мүмкіндік беріліп негізгі терезе жарияланып тұр. Жалпы виджеттер туралы осындай негізгі оларды құру, олардың ішкі функцияларын анықтау, олардың қасиеттерін анықтау жөнінде қысқаша лекция осындай. Тыңдағандарыңызға рахмет. Мына әдебиеттерден білімдеріңізді жетілдіріп, мына бекіту сұрақтарына ойланып, ойларыңызды түйіндейді деп есептейміз. Саушылықта болыңыздар.